Туризм саласында білікті мамандар жетіспейді. Тіпті біздің өңірде жоқтың қасы. Сондықтан оларды өзге аймақтардан шақыруға мәжбүрміз дейді өлкетанушы Гүлжан Елешева. Атырау атырабы тарихи мәдени мұраларға бай. Жайық өзенін, Тұздыкөл маңын, Сарайшық қалашығын және өзге де тарихи жәдігерлерді саяхат нүктесіне айналдыру керек. Сонда ғана ішкі туризмнің тасы өрге дөңгелейді. Бұл туралы эфирде 102 FM бағдарламасының мейманы баяндап берді. Өңірдегі тарихи жәдігерлерді туристік орталыққа айналдыру қажет. Мысалы, көне қалашық Сарайшықтың өзі талайды қызықтырады. Одан бөлек Жылой ауданындағы Ақмешіт қорымы Махамбет Өтемісұлының кесенесі де халық назарында болуы керек дейді маман. Себебі туризм ел экономикасын дамытудан бөлек тарихи сананы жаңғыртуға үлес қоспақ. Мысалы, қараңыз, Махамбет кесенесі бар Махамбет ауданында, да? Әпәт жақсы кесене, жақсы тұрды. Бір республикалық акцияға мен де шақырған, өлкетанушы ретінде мен қатыстым шілде айында, бір 2-3 жыл бұрын. Клиенттермен барамыз. Мен қараңыз, адам деген пенде, 40 градус ыстықта. Біз Махамбетке келіп, тамағын ішті, кішкене демалдық, және мана кесенеге кеттік. Жоқ. Кесенеге барғаннан кейін су ішкім келеді, ана жерде жуынғым келеді. 40 градус ыстықта да ешқандай инфраструктура жоқ. Карантин талаптары ішкі туризмді дамытуға үлес қосқаны сөзсіз. Бұндай жағдайда аймақтың тұрғындары Индер ауданындағы Тұздыкөлге демалуға ағылды. Алайда халықтың саяхаттау үшін бұл мекенде мүлдем жағдай жасалмаған. Инфрақұрылым деген атымен жоқ. Емдік қасиетімен ерекшеленетін бұл көлдің халі әзірге мүшкіл. Біздің туризмде эксперттер бар, бізге өзіміз хабарласып отырамыз, біз көп емеспіз. Сол эксперттердің пікірі бойынша қазір карантин болғаннан кейін қазақстандықтар өздері Қазақстандағы мына ішкі туризм дамытуға атсалысып кетті дейді да. Мен алыс жерге бара алмаймыз ғой, өз елімізде жүреміз, өз жерімізде қыдырамыз дегендей. Ішкі туризмді дамыту үшін сұранысты арттыру керек. Ол үшін алдымен еліміздің көрнекті жерлерін кітапқа басып, фильмдер түсіру арқылы халықтың қызығушылығын тудыруымыз қажет дейді маман. Орынгүл Қалмырза, Атырау телеарнасы.